Выпуск информбюро продолжит Аида Бронбай. Қайырлы кеш, жұма күнгі өткен ақпараттармен таныстыруды ары қарай жалғастырамыз. Қазір көретіндеріңіз. Соңғы селфи Алматы облысында екі жап-жас жігіт селфи жасаймын деп қалай мерт болды. Үстіңгі жағы құлаған, ең үстіне шығып. Жаңағы селфи жасаған ба. Олардың жанында болған үшінші жігіттің жағдайы қандай? Анельдің Марлинне полицейлер неге іздеу жариялады? Науқас сүйіктісіне қамқорлығымен ерекше махаббатымен танылған Марлин адам өлтірді деп күдікке ілінгені рас па? Ол қазір қайда? Елімізге Армениядан кіргізілген 22 мың көліктің қаншасы уақытша тіркеуден әлі өтпеді. Алғандай көліктер мүлде тіркеле алмайды. Рөлін сол жаққа ауыстырғандар енді кімнен рұқсат алуы керек? Әлемге әйгілі Нұрсұлтанға тиіп тұрған қояндауының қандай үйде екенін шенеуніктер біле тұра не дейді? Барсаң ақша жоқ, жолға ақша жоқ. Ақша жоқ деп қанша тұрғын сусыз, жарықсыз, ғаламторсыз отыр. Алматы облысында 10-ші сыныптың екі оқушысы қараусыз қалған ескі ғимараттың ішінде қаза болды. Олардың үстіне бетон плита құлап, жасөспірімдер астында қалған. Тағы бір 15 жастағы жасөспірімнің аяғы сынып, бірден ота жасалып, ауруханада жатыр. Жағдай орташа ауыр. Менің мынау екінші қабатта кеше қайғылы оқиға болған жер. Үстіңгі жағы құлаған, ең үстіне шығып. Жаңағы селфи жасаған ба? Илья Смирнов пен Тимур Климовичтің ажалы осылай болған. Олардың денесін бетон плитасынан алып шығу үшін арнайы екі кран келген. Құтқарушылардың жеті адамы, полиция қызметкерлері бас аяғы 14 адам оқиға орнында жұмыс істеген. Ал Ильяның анасы Евгения балалардың осы қараусыз ғимаратта көп ойнайтынын жеткізді. Бескөл ауылдық округінің әкімі 2,5 гектар жерді алып жатқан бұрынғы ет комбинатын сүрмейтіндерін, керісінше оны қайта жандандыру үшін инвестор іздеп жатқандарын айтты. Жаңағы округте орналасқан ет комбинатқа қатысты айтатын болсақ, бұл кеңес өкіметі кезінен бері тоқтатпаған болатын. Қазіргі күні ғимараттың строениесі бәрі сол қалпыда. Бұл аудан өте маңызды объект болғандықтан жаңағы ол объектіге бүгінгі дейін инвесторлар тартып іздеп жатырмыз. Қайтадан іске қосу үшін объектінің маңайы қоршалған болатын. Бүгінгі күнге дейін бұндай оқиға болмап еді. Ғашықтар хикаясының кейіпкері Марлен Нұрғасенов ауыр қылмысқа қатысы бар күдікті ретінде іздестіріліп жатыр. Қылмыс Атырау облысы Жылой ауданында болған. Ернұр Айдардың «Күнім сен сөнбеші» әнінің клипіне түсіп, отандық телеарналардағы түрлі бағдарламаларға махаббатын аялап жүрген кейіпкер ретінде танылған Марленнің бейресми ақпарат бойынша және ғаламторда тараған бағдарға қарағанда 4 балалы азаматтың өліміне қатысы болуы мүмкін. Күлкімнің түссе сәулесі, шайнайды жүрегімнің барлық бөлмесі. Күнім ау, күнім сен сөнбеші, сөнбеші, сөнбеші. Атырау облысы Құлсары қаласында жол бойындағы екі көлік ішіндегі азаматтар бір-бірімен сөзге келіп қалып төбелесіп кеткен. Арты ауыр қазамен аяқталыпты. Қазір осы қылмысқа қатысы бар 4 күдікті іздестіріліп жатыр екен. Солардың бірі ауыр науқасқа ұшыраған, ғашығының өмір үшін күресіп, махаббаттың жарысы боп елді жылатқан Марлен көрінеді. Армениядан әкелінген көліктерді тіркеу науқаны 10 күнде аяқталады. Алайда әлі шетелдік нөмірмен жүрген темір тұлпарлардың тең жартысы тіркелмеген. Тіпті рөлі оң жақта орналасқан автокөліктер мүлде есепке алынбауы мүмкін. Ал қайта жабдықталғандарына алдымен арнайы сынақ зертханаларының заң талаптарына сай деген шешімі шығарылуы тиіс. Онсыз көліктері тіркеуге қойылмайды. Соңғы үш айдың ішінде Армениядан әкелінген 22 мың көліктің тең жартысы тіркеуден өткен. Мамандар 1-ші қыркүйекке дейін тағы 3 мың темір тұлпар тіркелуі тиіс дейді. Ал қалған 8 мыңы тіркеуге келмейді екен. Серік Құсайынов армян нөмірімен жүрген көліктер Евразиялық экономикалық одақтың тауары болып есептелмейді дейді. Айтуынша рөлін оң жақтан сол жаққа ауыстырған көліктер де мемлекет бекіткен талапқа сай болуы маңызды және техникалық тексерістен өткізілуі керек. Қазір елімізде мұндай екі орталық бар, бірақ не сынақ зертханасындағы мамандар,
не халық бұл мәселеге бас ауыртып техникалық реттеу комитетіне хат жолдамады, дейді Серік Құсайынов. Көліктің конструкциясына өзгерістер енгізу, уәкілетті органның аумақтық бөлімшелерінің келісімімен және тікелей бақылауында ғана жүзеге асырылады. Бірақ бұл Қазақстанның немесе Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің құзыретті органдарында тіркелген көліктерге ғана қатысты. Яғни, алдымен көлік тіркелген болу керек. Мамандар қазір күнделікті 400-ге жоқ темір тұлпар тіркеуден өткізіліп жатыр, дейді. Көліктің армениялық нөмірі мен техникалық төлқұжаты мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында сақталады екен. Егер көлік иесі машинасын есептен шығарғысы келсе, салығын төлейді және мемлекеттік нөмірін өткізеді. Ал қайта жабдықталған көліктер сынақ нәтижесі бойынша талапқа сай деп табылса, онда оларды да тіркеуге қоюға болады. Яғни кез келген азамат оң жақ рөлді көлігін сол жаққа ауыстырғысы келсе, оны арнайы зерттеме лабораториялардан өткізетін болса, Ішкі істер министрлігі ондай көліктерді тіркеуге дайын. Әзірге армениялық нөмірлі темір тұлпарларды тіркеу мерзімі ұзартылама жоқ па белгісіз, бірақ мамандар қайта жабдықталған көліктерді есепке алу уақытын созу жайы қарастырылып жатыр, дейді. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Нұрсұлтан. Коронавирус инфекциясынан қайтыс болған 3 медициналық қызметкердің жанұясына 10 миллион теңгеден берілді. Одан бөлек елімізде індетпен күрес барысында вирус жұқтырған осы саланың 729 қызметкеріне бір реттік төлем беріліп жатыр. Ал індетке шалдыққан ақхалаттыларға қаржы әлеуметтік сақтандыру қорынан төленуде. Ақшалай төлем Алматы облысында 77, Ақмолада 75 медицина қызметкеріне берілген. Сонымен қатар Алматы қаласында 74, Нұрсұлтанда 67 және Батыс Қазақстан облысында 66 COVID-19 жұқтырған қызметкер үстеме қалған. Індетке шалдыққан дәрігерлерге берілетін бір реттік төлемнің құны 2 миллион теңге. Қазақстанның әлем таныған астанасы Нұрсұлтанның дәл іргесіндегі Қоянды ауылында жолда, суда, интернетте толық іске қосылмаған. 10 жылдан бері айтылып келе жатқан проблеманың шешілмеуін тұрғындар әкімнің әлсіздігінен көреді. Осы уақытқа дейін қанша басшы ауысса да жағдай еш түзелмеген. Асфальты жоқ ауылдың жағдайын Гүлнәс Сайлауқызы біліп қайтты. Тоз-тозы шыққан бұл жолдар Қояндыда салынып жатқан жаңа мектепке апарады. 10 күннен соң бұл жерден өтетін көлік саны көбейіп, жол одан сай езіліп кетеді. Онсыз да балшыққа белшеден батқан тұрғындар шығар жанымыз ғана қалды деп шырылдайды. Ал ауыл әкімі ақша жоқтан басқа жауап қайтармайды, дейді ел. Әкімнің әлсіздігі деп ойлаймын біріншіден. Осы мынау жолдың өзі істелмей жатыр. Қаражат жоқ дейді. Биыл жөндейміз деген осы. Биыл да қалайын деп тұр ғой. Биыл тағы жөнделмейтін жолдың шұңқырын тұрғындар қиыршық тас төсепте дұрыстамақ болған. Бір көшенің адамдары жиналған ақшаның сұрауы кімнен екенін де енді білмейміз, дейді. Кому мы складывались деньги, он говорит, я отдал Акиму. И в итоге ни денег, ни дороги. Жолсыз ауылдың тағы бір мәселесі қоқыс салатын контейнерлердің жоқтығы. Шашылған қалдықтар Қояндының көркін бұзып, ал шыбын шіркеймен маса қаптаған иттің өлексесінен шыққан қолаңсы иіс мұрын жарады. Оған қоса ауылдықтардың 60% ішер сумен қамтылмаған, ал емханасы жоқ Қояндыда тұратын адамдар дәрігерге көріну үшін Нұрсұлтаннан 30 шақырым жердегі Ақмолға баруы керек. Сондықтан тұрғындардың көбі қалаға тіркелген. Өкінішке орай биылға қаржыландыру болған жоқ. Бір ауылдың әкімінің қолынан келмейді. Бұл жерде енді келіп ондай бір ауыл әкімінен үйтіп талап еткен, неге істемей жатсыздар деген ол енді дұрыс емес деп ойлаймын. Ауыл әкімінің айтуынша миллиардтаған ақша жоғары жақтан бөлінбей тұр екен. Ауыл тұрғындары тіпті президент әкімшілігіне дейін өтініш жазған. Алайда әлі күнге дейін еш нәтиже жоқ. Жалпы еліміз бойынша қала маңындағы 2 миллионға жуық елді мекен ауыз су мен асфальтқа зәру екен. Гүлнәс Сайлауқызы, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұрсұлтан. Атырауда полицияның айыптұрағынан көлік ұрланды. Ұрлар темір тұлпарды тапаттал түсе кәдімгі манипулятормен тебе кетіпті. Ол көлігін жоғалтқан азамат шағымданғанда ғана анықталған.
Шағымдануша Серікбаевтар отбасының сөзінше Атырау облысындағы құзырлы органдар қылмысты ашуға құлықсыз. Олар ақпан айында көліктерін Home Auto Invest-ке тапсырған. Алайда бір ай өтпей ломбард жабылып, отбасы не ақшасыз, не көліксіз қалған. Бірақ бір күні қала көшесінен белгісіз біреудің көліктерін мініп жүргенін көріп полиция шақырған. Тәртіп сақшылары көлікті белгісіз азаматтың еш құжатсыз, тіпті мемлекеттік номерін ауыстырып, емін-еркін мініп жүргенін анықтаған. Осылайша полиция көлікті айыптұрағына апарып қойған. Ал бір күні көлік иелері машиналарын қарап кетуге келгенде үштік үйлі жоқ боп шыққан. Не полиция білмейді, не следователь білмейді. Көлікті ап-анық осындай тапа талтысте манипулятормен, айта кетейін, эвакуатор емес, манипулятормен көтеріп алып кеткен. Оны мойындады. Көп замай полицейлер автотұрақтан көлікті тебе кеткендерді ұстапты. Бірақ Бибін Рызбаеваның сөзінше машинаның саутамдығы қалмаған. Қазір қалалық полицияның ауласында тұр екен. Сот болғанша ауламызға апарып қояйық деп талай мәрте сұрағанмен бермеген полицейлер көліктің тұрақтан тіпті жоғалғанынан да хабарсыз дейді олар. Областный прокуратураға жаздық заявление, городской прокуратура, КМБ-ға жаздық, ДВД-ға жаздық. Барлығының ответі ДВД-ға перенаправлены. Мен ол көлікті өзінің еңбегімен жолдасым екеміз кредитке алатынбыз. Сол кредит бойынша бізде қазір просрочка жүріп жатыр. Біздің үш баламыз бар, жұмыста жоқ. Біз кім төлейді бізге оның ақшасын? Көлік ұрланғаннан кейін айыптұрағын күзететін компания ауысып кетіпті. Ол компанияны вообще түгелімен алып тастады, жоқ болды. Ал полиция қылмыстық іс жүріп жатыр дейді. Сотқа дейінгі тергеп тексеру қылмыстық кодекстің 188-ші бабы ұрлық бойынша жүргізілуде, қылмысқа күдіктілер қамауда. Қолдарына бума-бума қағазын арқалаған Серікбаевтар отбасы облыстағы бірнеше құзырлы органдардың есігін жағалап жүр. Бір қызығы, полицейлер қылмысқа тікелей қатысы бар манипулятор көлігін айыппұл тұрағынан босатып жіберген. Бұл қалай деп барған отбасыға біз адамгершілік таныттық депті. Алайда бірнеше ай бойы әділдік іздеп жүрген отбасы бізді кім аяйды деп ашынып отыр. Жанат Молдашева, Фархат Тажбаев, Информбюро, Атырау облысы. Алматы қаласы жастар саясатын дамыту мемлекеттік қоры, қоғамдық даму басқармасы және Алатау ауданы әкімі аппаратының қолдауымен Алатау ауданында жастар ресурстық орталығы ашылып отыр. Бұл орталық жастар саясатын жүзеге асырып, оларды жан-жақты қолдау мақсатында әр саладағы бағдарламаларды іске асыру үшін ашылған. Жуырда ашылса да жұмыссыздықпен күресуді қолға алған орталыққа тілшіміз барып қайтты. Биыл халыққа қызмет көрсету аясының жұмысы жандану үшін Алматы қаласының 8 ауданында мобильді ресурстық орталықтар жобасы негізінде жастарға арналған көшпелі пункттар іске қосылды. Ал мобильді ресурстық орталық бұл жастарды жұмысқа орналастыруға көмек көрсету үшін ашылған өзіндік таныстыру алаңы. Бұл жастар ресурстық орталығы біздің ауданда бір ай бұрын ашылды. Қазір уақытта мобильді жұмыспен қамту пункті жұмыс жасап жатыр. Сонда ақ мобильді орталық өз жұмысын ашық алаңқайда, шатырлар астында жүргізіп, көбінде жұмыспен қамтылмаған жұмысқа орналаспаған жастардың үлесі жоғары жерлерде орналасады. Алматы қаласы үлкен мегаполис болғандықтан Алатау ауданының мобильді жұмыспен қамту орталығына 5 күннің ішінде 200 адам келіп, оның 85-і жұмыс істеуге ниет білдірсе, 50 адам жұмыспен қамту орталығы арқылы жастар тәжірибесі бағдарламасына бағытталды. Осы жылы бітірдім мен универді Казнуда. Сосын барып мен осы реклама бойынша, Инстаграм желісі бойынша, Алатау жастар бойынша көріп келіп отырмын. Жұмысқа орналасу мақсатында. Жастар тәжірибесі және қоғамдық жұмыстар бағдарламалары бойынша ашылған орталықтар 8 жерде қызмет көрсетеді. Жұмысын жуырда бастаған мобильді жұмыспен қамту орталығы небәрі бір айдың ішінде 2000-нан астам адамды жұмыспен қамтып үлгерген. Ал соның аясындағы жастар тәжірибесі бағдарламасы бір аптаның өзінде 45 түлекті жұмыспен қамтып үлгеріпті. Әлібек Шынтемір, Влад Шишко, Информбюро, Алматы. Ал осы Алматыда жыл басынан бері жұмыспен қамту орталығы арқылы 13 мың адам екі қолға бір күрек тапты. Азаматтар қоғамдық, әлеуметтік және жастар іс тәжірибесі бойынша уақытша жұмысқа шақырылған. Еңбек бағдарламасының шарапатын көргендермен әріптесім Әйгерім Ердәулет қызы тілдесіп қайтты.
Алматыдағы қылқалам шеберлері жұмыспен қамту орталығы арқылы ұсынылған қоғамдық бастамаға белсене кірісіп кетті. Картиналар келесі жылы республикалық көрмелерге қойылып, содан кейін шығармашылық топ туындыларды шетелдік өнерсүйер қауымның да назарына ұсынбақ. Ал жас суретшілерге бұл жалақы мен тәжірибе. Қоғамдық жұмыстан бөлек қалалық жұмыспен қамту орталығы әлеуметтік және жастар іс тәжірибесі бойынша да жолдама береді. Егер сіз қоғамдық жұмыс істесеңіз, мемлекет тарапынан 85 мың теңге жалақы тағайындалады. Ал әлеуметтік қызметкер ретінде еңбек етсеңіз, жұмыс берушінің ұсынған айлығының 35% төлеуді мемлекет өз мойнына алады. Сондай-ақ жастар іс тәжірибесі бойынша 69 450 теңге айлық бекітіледі. Ескере кетерлігі, көрсетілген жалақыдан салықтық төлемдер мен әлеуметтік аударымдар ұсталынып қалады. Жұмыс берушілер көбінесе жаңағыдай дворник, сантехник, курьер сондай мамандықтарды сұрап жатады. Және де бізге сондай мамандығы жоқ кісілерде өтініш береді ғой. Біз сонда кісілерді қоғамдық жұмыс орындарына жібереміз. Жастар іс тәжірибесіне жоғарғы немесе орташа білім бар жастар несі өзінің мамандығы бойынша жұмыс істеген тәжірибе алмаған жастарды біз жастар іс тәжірибесіне жолдаймыз. Ал бұл Алматыдағы әлеуметтік кафе. Мұнда тек ерекше азаматтар ғана жұмыс істейді. Мақсат мүмкіндігі шектеулі адамдарды қоғамнан шеттетпей, керісінше біте қайнасуына қолғабыстық таныту. 35 марта. Мен наурыз айында жұмыспен қамту орталығына бардым. Онда маған өзіме ұнайтын даяшы қызметін ұсынды. Қуана келсе кеттім. Ертесіне жұмысқа кірістім. Аталған орталық арқылы жұмысқа орналасамын деушілерге әлі де 26 мың бос жұмыс орны бар. Оның 18 мыңы қоғамдық жұмысқа қатысты болса, 4 мыңы әлеуметтік және тағы да 4 мың бос жұмыс орны жастар іс тәжірибесі бойынша ұсынылады. Әйгерім Ердәулетқызы, Ринат Әбілхайыров, Информ бюро, Алматы. Жамбыл облысында шаш етектен шығынға баттық деген шаруалар шу шығарды. Айтуларынша гектар-гектар жоңышқылары қурап, бидайлары оруға жарамсыз болып қалған. Енді дейхандар әкімдіктен тым болмаса, егіс алқабында қалған жалғыз өлім пиязымызды сақтап қалайық, су беріңіздер деп жалынып отыр. Ал атқамінерлер шаруалардың шағымы орынсыз дейді. Су жоқ, су жоқ. 2 сағат, 3 сағат деген ол. Суғара алмаймыз. Шырпыр болған шаруалардың шағымы осы. Ерте көктемде көрші отырған екі ауыл азаматтары бар жиған тергендерін ортаға салып егін еккен. Енді міне төккен тердің жемісін көреміз бе дегенде есіл еңбегіміз зая кетті деп ашулы. Өйткені егіс алқабын суарар су жоқ. Соның кесірінен гектар-гектар жоңышқа қурап, арпа бидай оруға жарамсыз болып қалған. Дайымыз да арпамыз да күйіп кетті. 40 гектар ектім, 40 гектар ектім. Қыртектерден іштеңгі қаламадың ғой. Жоңышқа вообще құрап атыр жүр. Бітті оған тоқтаптық жүр. Мен пияз, пиязың өз құрап атыр. Дихандар егістікке қажетті су теңдей бөлінбейді деп әкімдік өкілдеріне де бірнеше рет шағым жасаған, бірақ еш нәтиже болмапты. Ал шенеуніктер егістік көлемін келісімсіз ұлғайтқан шаруалардың өзі кінәлі деп отыр. Шаруаларға қалай айтсақ та, олар бізді тыңдамай ма, екі талай. Сондықтан жылдың басынан бастап, алдын ала жаңағы біз қазір айтып отырмыз, әрбір насосқа мысалы облыс көлемінен ватхоздан рұқсат алыну керек. Рұқсат алынбаса біз оларға су бермейміз. Әкім орынбасар алдағы уақытта су өзге аудандардағыдай кестемен беріледі дейді. Өйткені биыл теріс ашыбұлақ қоймасындағы су мөлшері 3 есеге азайған. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информ бюро, Жамбыл облысы. Ал қазір әріптесім Лаура Беғалидің жұлдыздар жарқырайды жобасын көріңіздер. Одан соң назарларыңызға неге қоғамдық саяси ток шоу ұсынылады. Бүгінде ғаламторда кім танымал? Жақалып білмеймін. Жалпы 91-ның. Актриса Жұлдызай Дүйсенбиева жастармен жағаласып, неге вайнер болып кеткен актрисаға не жетпейді? Өзімнің ісіммен айналысып. Қазірде жұлдыздардың бас мекені Инстаграм. Одан шоу-бизнестің немен айналысып, қайда барғаны жайлы ақпараттарды түгел білесің. Инстада ең танымал 5 миллион жарым оқырманы бар Ерке Есмахан. Ерке күніне шамамен 4 сурет салады. Әр сурет 80 мың лайк жинайды. Еркеден кейін хит әнші Қайрат Нұртас, Қайрат бейне жазбаларға аса мән береді. Күніне 2 видео, 1 пост жазатын Қайраттың 5 миллион 300 мың жазылушысы бар. Ал Баян Мақсатқызының оқырманы 4 миллион 200 мың. Музарттың серкесі Сәке Майғазиев пен Төреғали Төрәлі де бір-біріне дес бермей келеді. Оқырмандары тең-бетен 3 миллион 600 мың. Ал әлемге әйгілі әнші Димаш Құдайбергеннің 3 миллион 300 мың оқырманы бар. Димаш хайп тумайды. Желіде тек жақсы жаңалықтармен
бөлісіп отырады. Бүгінде әнші қауымының YouTube-тегі клиптерінің де бәсекесі қызып тұр. Онда Артур мен Райымның әндері хит. Дуэттің латты әніне түсірген бейне баянын 2 айда 8 миллион адам көргені соның бір дәлелі. Қолымыза дәтті латтым мен, серуенде бірінде алматтым мен, шапалақта олып қастенен. Жақында Қайрат, Аргония есімді жас әншімен дуэт жазғаны белгілі. Махаббатқа арналған маскүнем әнін YouTube-те 7 миллионға жуық адам тыңдаған. Клиптің жарыққа шыққанына небәрі бір ай ғана болған. Атақты әнші Димаш Құдайбергеннің жақында «Қайран елім» атты бейне баяны жарыққа шықты. Әннің музыкасын белгілі композитор Ренат Гайсин, ал сөзін Данияр Алдаберген және Орал Байсенгір жазған. Бейне баян көпшілікке ұнаған соншалықты. Оны YouTube арнасынан бір аптаның ішінде 1 миллион адам тамашалаған. Ал жоғарыда аталған әншілерден өзге тағы кімдер ғаламторда танымал екен? 91-ның творчествосын айтты. Апайсыз қолымды емес, басымды ауырып жібердіңіз. Шаншар Әзілсқақ театрынан танылған актриса Жұлдызай Дүйсенбиева соңғы уақытта әлеуметтік желіде бір минуттық бейне жазба түсіріп, вайнер атанып кетті. Мен өзімді вайнермін деп айта алмаймын. Бұл бір өнердің бір бөлшегі ғой. Содан кейін немен айналысып жатырмын, өзімнің ісіммен айналысып жатырмын, одан бөлек осы екі күнде, үш күнде бір уақыт бөліп вайн түсіріп тастаймыз. Актриса әзілге толы видеоның арқасында Инстаграмда оқырмандарының санын бірнеше есеге арттырған. 49 мың ба, 48 мыңмен ба бастағанбыз. Қазір 200 мыңға жеттік. Жұлдызай үлкен сахнадан осыдан бір жыл бұрын қол үзген, ал вайнерлік ол тек ермек дейді.